20-шы ғасырда өмір сүрген белгілі жазушы Элизабет Херингтің жазған романында басты кейіпкерлердің бірі болған дәрігердің мынадай сөзі бар. Адамдар өте көп тамақ ішеді. Ішкен тамағының 1/4-нің есебінен өздері өмір сүреді. Ал қалған 1/3-нің есебінен біз өмір сүреміз дейді. Бұл енді дәрігерлер адамдардың ауруын тілейді дегенді білдірмейді. Мәселе мынада. Жұрт асты қомағайланып асаған сайын ағзасы іштен ірей бастайды. Тиісінше түрлі аурулар пайда болады. Тамағынан өткеннің бәрін талғамай жұтқандардың салмағы артады. Арты ауру, аурухана кереуеті, яки дәрігерге жұмыс. Қазір артық салмақ пен сапасыз ас әлемдік экономиканы құлдыратып барады деп сарапшылар дабыл қағып отыр. Семіздердің өзінен өзгеге не салмағы бар десеңіз былай. Артық салмақпен ауырғандарды емдеу керек. Олар жұмысқа шықпай еңбек өнімділігін азайтады. Тиісінше өнеркәсіп орындарында қызметкер қат болады. Маккензидің ғаламдық институтының зерттеуіне сүйенсек, семіздіктің салдарын жою үшін жылына жаһанда 1,3 триллион доллар жұмсалады екен. Қазіргі таңда жер басып жүрген 7 миллиард адамның 2,1 миллиардынан астамында артық салмақ бар. Қайтпек керек. Қазір бүкіл әлемдік денсаулық сақтау ұйымы бас болып жер бетіндегі асу шығаратын өнеркәсіптердің бәрін тексеру керек, құрамын қарау керек деп бастама көтерді. Әрине, біріккен базарлар мен сан супермаркеттерді тінтіп шығуды шетелдік қадағалаушылардың мойнына арта салып, қарап отырау шешім емес екенін бәріміз білеміз. Сондықтан біздің жұрт не ішіп жегенін біліп жүру үшін санды сапаға жеңдіру қажет. Әйтпесе ақшаға құнығып сапасыз асты сатып артынан ауырған ағайынға не болса сол болсын деп жүрген арсыздар көп. Осы аптада сондай пысықтардың бірнешеуі Астанада анықталды. Олар қолдану мерзімі өтіп кеткен азық түліктерді елге мінекей еш ұялмай сатқан. Әттең сол асты өздеріне таң атсы кеш батсы асатарым еді, не боларын көрсін. Құзырлы орынның мәліметінше шикілік шыққан тамақтардың 71% үшінші елдерден әкелінген. 27% Еуразиялық экономикалық одақ елдерінен кіргізілген. Ал 1,4% өзіміздің отандық өнім екен. Сенгеніміз солар болса сатқанына болайын дедік. Елордадағы жағдай мынадай болса өзге өңірлердегі қанмен қаперсіз қандастардың не ішіп жеп отырғанын елестетсең есің шығады. Осындай бассыздықтарды болдырмау үшін халықаралық сарапшылар азық түлігі сапалы елдермен ғана сауда жасауға, қалғанынан іргемізді аулақ салуға кеңес берді. Бұл кеңеске біздің ел құлақ асты ма? Біз қай жақтың азығын шеңгелде басып жүрміз өзі? Оның сапасын кім тексеріп жатыр? Сөз Еркін Съезұлында. Қазір сөреде қанша күн тұрса да өңін бермейтін адам түгілі зиянкестер жемейтін жемшидектер самсап тұр. Небір жерінде құрты жоқ, шірік шалмаған, сырты жып-жылтыр, өзі қап-қатты. Бұрындары бұлардың есімен дәмі бөлеген. Бүгінде пайдалы деп шеңгелде басып жүрген жемістерімізде дәрумен түгілі дәм жоқ. Елімізге алыс жақын 40-қа жуық елден көкөніс пен жеміс-жидек тасымалданады екен. Жыл басынан бері соның 17-сінен келетін өнімнің фитосанитарлық талаптарға сай еместігі анықталды. 7200 тоннасы кері қайтарылған. Қазақстан Республикасына әкелінетін карантиндік өнімдерде 61 карантиндік объекті анықталуда. Олар шығыс жеміс жемірі, камсток сымыры, сары шырмауық және жатаған өкекіре сияқты карантиндік объектілер. Ал осы өнімдерді сатып аларда жемістің сырты мен жапсырманың сырына мән беріп ден қоймаймыз. Мәселен, мынадай 4 таңбалы сан оның құрамында тыңайтқыш пен пестицид барын білдіреді. Ал жапсырмадағы сан 5 таңбалы болса, бірінші тұрған цифрға назар аударыңыз. Егер 8-ден басталса, бұл жеміс жасанды жолмен өсірілген, яғни таза ГМО. Жапсырма қағазы жоқ жеміс-жидекті де аларда абайлаңыз. Әсіресе цитрусты, себебі шетелден келетін болғандықтан міндетті түрде белгісі болу керек. Яки оларды жай ғана алып тастап, таза өнім ретінде сатып тұру ықтимал. Біздің шекарада тұрған осындай қадағалау мекемелеріміздің барлығында сол ГМО-ны анықтайтын лабораториялар әрине жоқ. Сынамаларды алу, оны тексеруге жіберу, сол өнімдерді сол уақытта пайдаланбауын қадағалауға байланысты жүйелі жұмыстарды қалыптастыру өте маңызды бүгінгі таңда. Ал сол жүйелі жұмыстар бүгінгі таңда бар ма? Жоқ па, менде өз басында күмән бар. Сенатордың секемденуіне негіз бар. Әлемдік ғалымдар генетикалық құрамын қолдан өзгертіп өсірілген өнімдер бүгінгідей қарқынмен тұтынушының асқазанына түсе берсе, 40 жылдан кейін адамзат ұрпағы күрт кеміп, бүкіл биосфера бұзылып бітеді деп дабыл қағуда.
Ермакова деген үлкен бір профессор әйел Россияда бір әлгі группа крыстардың екі ұлықтардың бір группасын екінші екі группа жасағанда біреуіне енді модификацияланған картошка беріп екіншісіне жай обычный картошка берген екен аналар прямо көбейіп бықынап кеткен ғой тез көбейді ғой а мыналар екінші поколение деп сөйлеп ешқандай ұрпақ бермейтін болған. Өзгені қайдам, өзіміз шеттен келетін өгей өнімге үрке қарамаймыз, қайта үйірсек біз, құрамына үңілмейміз, сапасы болса да түңілмейміз, арзанына қарай аптығамыз. Егер сапасы нашар немесе жаңадай құрамында олы немесе зиян заттар дейтін болса, ол еш уақытта өзінің елінде оны сатпайды. Оны мүмкіндігінше шетелдерге, әсіресе дамушы елдерге дейді, соларға арзан бағамен беруге тырысады. Бұл құс тұмауына қарсы егілген дәрі де дәмде үште емес салмағын арттырып әккі жолмен ақша табатындардың жұмысқа әрекеті. Россия инжектирован дейміз ана етке шприцпен соны или рассолды вайте етіп оны замораживать етіп сол сырттан әдемі пакетке қаптап бізге жіберетін несі бар. О Россия сондай немен осындай әділетсіз бәсекелестік отандық бизнестің адымын аштырмай отыр. Қазақстан құс өсірушілері одағының президенті Руслан Шариповтың айтуынша жыл сайын Ресейден бөлек ақштан 30-40 жыл мемлекеттік қорында сақталған 140 мың тонна тауық еті келеді мыс. Оны ана сұрауы өткенде обновлять ету үшін біз жаққа жіберіп өздері свежийді сол резервке құяды. Оның да өзіңіздер білесіз, чем еттің оны дәмі де жоқ. Качествосы жоқ, оның полезный свойстволары бәрі неған? Жойылған. Балықтың бәрін білсе де, өзіміздің кәсіпкерлер қарабасының қамын ойлаудан ары асалмауда. Айыппұл салу кәсіпкерлерге қазір өте жұмсақ қаралады, қарайды дейткені. Жанағыдай алдын ала ескертеміз. Жанағы сатып алуға барғанын өзінде алдын ала извещение береміз, ескертеміз. Сосын жанағыдай бір сауда орындарына не түссе, арыз, жалыба түссе, оны тағы да ескертіп барып барамыз. Және де жаңағы генеральная прокуратура тіркеу орындары барлық жағдайда тіркемейді. Астана қалалық қоғамдық денсаулық сақтау департаменті мамандары жыл басынан бері 91 сауда орнынан 2299 түрлі өнімді сатып алып сынамадан өткізген. Нәтижесінде 498-і санитарлық эпидемиологиялық талаптарға сай болмай шықты. Заңсыздықтың 60%-ы таңбалауында кеткен қателіктер. Тамыз айы бойынша 8 өнімде Россия Федерациясының консервіленген ет өнімінде шошқа ДНК-сы анықталды. Бұл жағдайда жаңағы өндіруші таңбалануында, өнімнің таңбалауында шошқа етін көрсетпеген. Ішкенім ірің болды, жегенім желім болды дейді қазақ күйінгенде. Әне, адал деп асап жүрген асыңыз арам болып шығуы әбде мүмкін. Негізінен бүгінгі тағамдардың бәрін біз анау дейміз, мынау дейміз кейді. Жасыратын жоқ, кейбір шұжық оны дүр кейде вообще етсіз шығып жатқан кезде болып жатыр. Жасыратын жоқ, шынын айту керек қой. А біз оның малын қалай сөйтіп деп әлек болып басымыз қатып жатыр, ол жерде ет жоқ вообще. Алыстарын арбалағанша жақыннан тұрып алайық деп қоңсы отырған көршілерімізбен ортақ одақ құрдық. Ортақ шарт бойынша өнімнің сертификаты болса болды, зор сеніммен біздің нарыққа бет алады. Ал солтүстіктегі көршілеріміз бұл іске аса сақтықпен қарайды. Шекарадағы зертханалар зерделіп, өнімнен кінәрат тапса, ел аумағына аттап бастырмайды. Ал етек жеңді қымтау керектігі біздегі атқамінерлердің естеріне енді кіргендей. Біз 19 жылға дәл осындай ветеринарлық бақылау пункттарын құруға 31-28 Ресеймен шекаралас аумақтарда, үшеуі Қырғызстанмен шекаралас аумақтарда осындай ветеринарлық бақылау пункттарын құруға қаражат бөлінді. Бұған дейін болған жоқ па? Бұған дейін болған жоқ. Дәрігерлерді елімізде соңғы жылдары сапасы тағам кесірінен аллергияның асқынып, бедеуліктің белең алғанын жасырмады. Мәселен, ақышта гендік модификацияланған өнімдердің кесірінен созылмалы сырқатқа шалдыққандар 9 жылда 7%-дан 15%-ға дейін өскен. ГМО деген генно модифицированный организм деген ол дейді неңізі ол өзінің мөлшері болады. Ол сол мөлшерде болса оның пайдасы жоқ, ой несі зияны жоқ. Ну пайдасы да шамалы, бірақ зияны жоқ. А бірақ оны бүгінгі күні 100%-дан бір де пайыз жоқ оны зерттеп жатқан, оның нормасы бар ма жоқ па? Ей рұқсат берді деп олар өкіртіп қосып жатыр. Бүгінгі күні мынау сапасыз тағамдардың арқасында біздің халқымыздың жағдайы қандай болатыны мүлде белгісіз. Белгілісі, еліміз дүниежүзілік сауда ұйымына кірген соң сырттан келетін өнімдері артпаса азаймайтыны анық.
төлөндүрүүчүлөрүбүзгө осун өпүргө төтөп берүүгө туура келет. Ал тутунуучуларыбызда таңдоо көп. Тек арамынан адалын арнисине дамдысын дал табуу керек. Сонда гана урпагыңыз дертке ушурамайт. Еркин Сиезұлы, Олжас Берікбай, Мақсат Тастамбеков, мәселе.